Ауыл жұртының айтар тілегі аз емес. Аманат партиясының республикалық мобильді қабылдау тобы Еңбекші Қазақ ауданына аялдады. Шелекке іргелес шеткері орналасқан Сарбұлақ ауыл тұрғындарымен жүздесіп, көкейдегі сауалдарына жауап берді. Аты өзгерген партияның заты да өзгеріп, ел тілегін тыңдар деген үмітпен ауыл клубындағы бас қосуға бір қауым ел жиналды. Облыстан келген әрбір басқарма мамандары мен аудан жауаптыларына кезекпен тұрып, сауалдарын қойды. Жаңа кезең басында ауылдықтардың көкейін тескен көп сауалдың түйіні әлеуметтік салада. Сарбұлақта балабақша мен денсаулық сақтау мекемесі әлі күнге жоқ көрінеді. Ауылымыздың фельдшерлік пункті туралы депутатымыз Сиезбековнаға сұрақ қойдым. Сұрақ қойып едім, ол кісі айтты. Шешімін табады 2024 жылға дейін. Не күрделі жөндеуден өткіземіз, я болмаса жаңа фельдшерлік пункт салып беремін деп уәдесін берді ол кісі. Емелхан апамыз сияқты қарабастың қам емес қарапайым қауымның қажет үшін ортақ сауал қойғандар аз болмады. Бірі жаз бойы бау-бақша суғаратын тіршілік нәрінің мәселесін көтерсе, енді бірі жайылымды, ал тағы бірі ескі мектептің жағдайын айтты. Сарбұлақта сонау 1931 жылы салынған мына білім шаңырағы көнеріп жұбына жетіпті. Қазір балалар 1961 және 1972 сондай-ақ 1987 жылы жапсарланып салынған мына шағын ғимараттарда оқиды. Елді мекенде жалпы 300-ге жуық мектеп жасындағы жеткіншектер болса, мұнда тек 210 оқушы сияды. Қалғандары шелекке қатынауға мәжбүр. 31-70 жылы салынған ғимарат деген ол жылу ұстамайды ғой енді. Ал енді соған бір көмек жасаймыз деп жатыр. Мына Гүлнар Тойлыбаева қызымыз өткенде келген, мына ауданның не доғдыры келген, бір врачы келген, клуб врачы. Ол кісілерде жер беріңіздер, біз больница сапарек деп оған жер бөліп бердік. Енді мектепке жер бөліп бердік. Енді госактысын жасап жатырмын. Бұл кісілер енді аварийный мектеп бізге көмегін жасаймыз деп жатыр. Қойылған сауалдарды аманаттықтар түртіп алды. Енді жұртты тыңдаған партия өкілдері аманатқа қиянат жасамай ел тілегін орындауға барымызды саламыз деп отыр. Мынау мемлекеттік органның басшылары осы жерде келіп, өздерінің тиісті жауаптарын беріп, жұртшылық қанағаттанып кетіп отыр. Бұл біздің жаңа заманға сәйкес. Мынау партияның өзінің аты өзгергенменен заты да өзгеріп, халықтың ортасындағы Шалғай ауылдағы ел барып, әрбір гос органның есігін ашып, мемлекеттік органның есігін ашып, табалдырығын тоздырмас үшін осындай мүмкіндік беріп отыр. Осындай мәселелердің барлығында халықпен бірге жұмыс жасап, халықпен бірге осы мәселелердің оңтайлы шешілуіне біз ықпал ететін боламыз. Кезекті қабылдау соңында қонақтар жергілікті тұрғындарға 5-ші маусымда өтетін референдум туралы да түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, саяси науқанға белсене қатысуға шақырды. Айта кетсек, аманаттықтар дәл осы текті кездесуді облыста 15 мәрте өткізіп, 1500-ден аса азаматты әр түрлі сұрақтары бойынша қабылдаған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Құмартұлы, Жетісу арнасы.